Петропавлдағы Тамиристан театры республикалық және халықаралық байқаулардан жеңіспен оралды. Жас сәнгерлер Алматыда өткен Ару Айналайын республикалық фестивалінде гран-при жеңіп алса, Мәскеуде әйгілі ресейлік Алтын Ине қауымдастығы ұйымдастырған дәстүрлі байқауда үшінші орынға ие болды. Тамиристан театрының құрылғанына 20 жыл. Мұнда 4 жастан 17 жасқа дейінгі қыздар қабылданып, олар сән бойынша білім алады. Театр тәрбиеленушілеріне сән көрсетіп қана қоймай, өздері де түрлі экскиздер жасайды. Астана топтамасы бірнеше жыл бұрын жасалған екен, бірақ көрермен назарына енді ұсынылып отыр. Біз Астана және Калавери деп аталатын екі топтамамызды көрсетті. Қазылар алқасына өтен адам. Олардың бірі бізді түсір, бейне жазбаны өз әлеуметтік парақшасында көрсетті. Біз гран-при иелендік. Балалар бақытты. Олар медаль сыйлықтармен марапатталды. Қыздар өз киімдеріне Астананың ең әсем ғимараттарын Бәйтеректі, Хан шатырды, Бейбітшілік және Келісім сарайларын негізге алыпты. Карина Баштакованың сән театрына келіп жүргеніне 4 жыл. Осы уақыт ішінде ол бірнеше топтаманы жасап шығарды. Было довольно увлекательно, потому что обычно мы... Біз әдетте фестивальдарға емес, конкурстарға қатысатын біз өте қызықты өтті. Маған ұжыммен уақыт өткізу ұнады. Менің ойымша, бұл байқау бізге бір-бірімізді жақынырақ тануға көмектесті. Театр тәрбиеленушілері сахнада әдемі жүріп қана қоймай, қолданбалы өнермен де айналысады. Сонымен қатар хореография, актерлық шеберлік сабақтары өтеді. Бірақ ең басты екпін костюм мен бейнені жасауға беріледі. Театр ұжымы карантиндік шектеулер жеңілдеп, сән көрсетілімдері көбейеді деп үміттеніп отыр. Өйткені мұндағы жас таланттардың көрермен назарына ұсынар дүниелері жеткілікті. Әміре Ақбатай, Наталья Аитова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.